Бисмилля, вальхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Ассаламу алейкум, құрметті бауырлар. Мабдал қырат бірінші том, 22-ші дәріс. Ад-дарсу ат-тани вал ишруна. Мактабатун, кітапхана. Кутубийюн, кітап сатушы. Иштигалун, бір нәрсемен шұғылдану, айналысу. Ишруна, 20, саласуна, 30, арбауна, 40, хамсуна, 50, ситтуна, 60, сабауна, 70, тамануна, 80, тисуна, 90. Дарражатун, велосипед. 20 китабан. 20 китабан. 20 кітап. Қараңыздар, 3-тен 10-ға дейін санаған кезде біздің санап жатқан сөзіміз көпше түрде және де мудофун илейхи мажрур болатын, иә? Ол дегеніміз ілік септігіндегі касралы сөз деген сөз. Неліктен міне кутубун, кутубан емес, неге кутубин? Себебі мудоф илей мажрур. Және көпше түрде. Ал міне 11-ден 99-ға қарай санаған кезде санап жатқан сөзіміз жекеше түрде мансуб болады. Иә? Мансуб тамиз дейді. Яғни жекеше түрде фатхалы болады. 20 китабан, 20 кітап. 30 тилмизан, 30 оқушы. 30 тилмизан, тилмизин демейміз. 30 тилмизан. Жекеше түрде 11-ден 99-ға дейін санаған кезде жекеше түрде фатхалы. 60 қаламан, 30 оқушы, 60 қалам, 80 куррасан, 80 кітапша, 90 маллиман, тиынның бір түрі, иә? 90 тиын, иә, тиын тебен. Иштарайту л-яума 20 куррасан. Бүгін 20 кітапша сатып алдым. Фи хаза л-фасли ятаалламу 30 тилмизан. Бұл сыныпта 30 оқушы оқиды. Хаза л-китабу юсауи 20 танжатан, ва залика 30 танжатан. Хаза л-китабу, бұл кітап тұрады юсауи 20 танжатан, 20 теңге, ал анау 30 теңге. باع الكتبي 20 قلما و6 كراريس و4 سبورات و4 سبورات بولغرك و30 مسطرة ومحبرة ودفترا. باع сатты, кітап сатушы 20 қалам, 6 кітапша, 4 тақта, 30 сызғыш, 1 сия сауыт және 1 дәптер сатты. خرج الخادم إلى السوق فاشترى 30 رطلا عنبا. خرج الخادم، қызметші шықты қайда? إلى السوق، базарға шықты да не істеді? فاشترى 30 رطلا، 15 килограмм жүзім сатып алды. اشتغلنا اليوم 10 ساعات، бүгін 10 сағат шұғылдандық, айналыстық. بكم اشتريت هذا البطيخة يا أخي؟ мына қарбызды қаншаға саттың, я бауырым? اشتريت ب20 تنجة، 20 теңгеге. كم يساوي هذا الفرس؟ бұл ат қанша тұрады? كم يساوي 10 تنجات، 10 теңге. ذهبت إلى مكتبة المعارف فاشتريت كتبا وأقلاما وكراريس. المعارف таныс, таныстардың кітапханасына бардым. Бардым да фәштаройто, сатып алдым нені? Кітаптарды, қаламдарды, кітапшаларды. Иркаб дарражатаке, велосипедіңе мін. Аркабу дарражати, велосипедіме мінемін. Иркабу дарражатикум, велосипедтеріңе мініңдер. Иркабу. هذا الحصان يساوي 90 تنجة، бұл айғыр 90 теңге тұрады. اشترينا هذا الثور ب40 تنجة ثم بعناه ب55 تنجة. اشترينا، бұл бұқаны 40 تنجة، 40 теңгеге сатып алдық. ثم بعناه، кейін оны саттық қанша? ب55 تنجة، ب55 55 теңгеге саттық дейді. ثم بعناه. Осы жерде 22 дәріс аяқталды. Қазақшаны арабша комментарийде жазып аударыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, жазып қойыңыздар. Келесі 23 дәрісте кездескенше, ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.